елге келетін туристерге салық салынбасын қазақстандық туроператорлар осындай ұсыныс тастады. Мұндай тәжірибе биылдан бастап қолданысқа енгізілген еді. Тоқтаған қонақ үйдің құнынан әр шетелдік 5% салық төлеуге міндеттелді. Мұндай жаңашылдыққа көпшілік туристер қарсылық танытты. Бертінде туризм және спорт министрлігі ол салықтың алынып тасталынатынын жеткізді. Бірақ ол түзету күшіне енгенше бірқатар қиындық туындайтын түрі бар. Казалось бы, да, ну, заплатите 10 долларов. Ательге, мәселен, артық 10 доллар төлеуге міндеттелді делік. Алайда туристердің көбі бізді жіберген компания ескертпеді деген шағымын айтады. Бірнеше күн бұрын Англиядан қонақтар келді. Қазақстанда шетелдіктерге салық салынбайды деген жаңалықты бір жерден оқып, төлеуден бас тартты. Ал ательдің әкімшілігі болса, министрліктің бұйрығы күшіне енген жоқ деген уәжін айтады. Сондықтан бұл мәселеге нақтылық қажет. Туризм және спорт министрлігі салықтың жаңа түрін енгізіп, енді одан бас тартқалы жатқандарын растады. Қазір ол бұйрыққа түзету енгізіліп жатыр. Қараша айынан бастап шетелдіктер салық төлеуге міндетті емес екенін айтады. Мұндай жүйе Еуропа елдерінде енгізілген. Басталмай жатып тоқтаған салық алдағы жылдары оралама деген сұрақтың жауабы әзірге белгісіз. Ал жыл басында енгізілген салықтың арқасында туристерден 500 миллион теңге жиналыпты. Ақша жергілікті әкімдіктердің бюджетіне түскен. Министрлік ол ақшаның қайда жұмсалатын былайша жіктеп берді. Туризмді, оның ішінде инфрақұрылымды дамытуға жұмсайды. Осы салаға қатысты конференция, іс-шаралар ұйымдастырылады. Туристер үшін ақпараттық турларда өткізілуі мүмкін. Былайша айтқанда шетелдіктерге барлық оңтайлы жағдайды жасауға жұмсалады. Ал қонақ үй салуға я жөндеуге осы түскен салықтан ақша бөлу мәселесі қарастырылмайды.